Assalamu alaikum rahmetullahi barakatuh. Qur'onni tushunib o'qisak, umrimiz yengil bo'ladi. Undan keyin Qur'on diniy, ruhoniy avrularga shifa. Tushunib o'qisak. Endi Qur'ondan bir oyat o'qiyman, undan keyin misol beraman. O'sha umrda bo'lib жатқан bir qiyinchiliklarga misol beraman. Ya'ni umrimizda bir kezder isterimiz terisine qarab ketadi. Misal uchun izdegan narsa topilmaydi, izlemesek aldımıza шығып turadi degan siyahtı bir misal endi. Сөйтіп biz ne isteyimiz? Aşolanamiz, narazılık ko'rsatamiz, mumkin so'gamiz, jomon so'zlar aytamiz. Ne isteu gerek? Endi o'sha жағдайды ne uchun осылай bo'lib atqanini tushunsak, unday narazılık ko'rsatmaymiz. Sabrlik ko'rsatamiz, rizalik ko'rsatamiz Allah Teala'ga bo'lib atqan isтерге. Maide suresi 5. sure. Maide degan dastarxon degan ma'no bildiradi. 5. sure 94. oyat. O'zlaringizda tafsiriga qarab o'qisangizlar da bo'ladi. Endi bu oyatning tafsirini aytmasdan burun bir narsani tushuntirib ketayim. Mana qajılıqqa bargan, umraga barganlar biladi. Екі матаны kiygandan keyin, odan keyin qajılıqqa немесе umraga men бастадым deb niyetlenedi. Бастадым, құлшылықты мына бастадым. Дегеннен бастап тыйым салынатын нәрселер бар. Шаш алуға болмайды, тырнақ алуға болмайды, әтірді себуге болмайды деген сияқты аң аулауға болмайды. Тыйым салады, аң аулау да болмайды. Енді bunu түсінген болсақ, Allah Subhanahu Teala ne deydi? Жаңа 5. surede Maide suresinde 94. ayette ey müminler deydi. Yani ey Allah Teala'ga sengenler. Men senlerді sınayım deydi. Қашан? Umra құлшылығына немесе қажылық құлшылығына ниеттеніп бастағаннан кейін мен сендерге аңдарды көздерің алдыңа әкеп қоям дейді. Яғни аң аулайтындар іздейді, аң қайда жатыр, қай жерде деп іздеу керек, уақыт алады. Бірақ умраға бастағаннан немесе қажылыққа ниеттеніп бастағаннан, тыйым салынғаннан бастағаннан мен сол аңдарды көздерің алдыңа әкеп қоям дейді. Жақындатып қоям дейді. Не үшін? Сынау үшін дейді. Кім менен қорқады, менің бұйрықтарымды орындайды, кім қорқпай орындамайды, сынау үшін дейді. Яғни бұл бір мысал Алла Тағала беріп жатыр бізге. Өмірімізде сондай болып жатқан нәрселер іздегенде таппайсыз, іздемегенде көзіңіз алдында тұрады. Одан кейін біз соны осындай нәрселерді көргеннен кейін наразылық көрсетіп, ашуланып, болмайтын сөздерді айтып жібереміз. Ол бәрі сынақ. Ол өмірімізде осы мысалы жаңа аң аулауды, аңды көзіміздің умра бастағаннан көзіміздің алдына жақындатып қойған сияқты өмірде болып жатқан нәрселер де сол. Алла Тағала бізді сынау үшін. Не істейді? Наразылық көрсете ме, сабырлық көрсете ме? Енді осы аятты әрқашан есімізде болса, өмір жеңіл болады. Жүрегіміздің ауруына, ruhani avrularımıza şifa болады. Olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin.